Солтүстік Қазақстанда әйелді атып өлтірген орманшыға қатысты сот үкімі шықты. Аты шулы оқиға өткен жылдың шілде айында болған еді. Бауман ауылының учаскелік полицеймен бірге заңсыз аңшылыққа шыққан орманшы абайсыздан жануарды адаммен шатастырып атып жіберген. Артынша қансырап жатқан әйелге бірден көмек көрсетпесе керек. Салдарынан оққа шыққан ауыл тұрғыны қан жоғалтып қайтыс болды. Елді елең еткізген оқиға немен аяқталды? Аймақтағы тілшіміз Абзал Құрманкин айтады. Орманшы мен учаскелік полицейдің бейжайлығынан Бұқараның төбе шашы тік тұрды. Сергей Лосеня әйелді атқан соң оған дереу көмек көрсетудің орнына тәртіп сақшысымен бірге мылтықты тығуға кіріскен. Ал біршама уақыт өткеннен кейін жәбірленушіні ауылдық медициналық бекетке апарған. Фельдшердің алғашқы көмегінен кейін аудандық ауруханаға бара жатқан жолда Алтынай Мұздақбаева көп қан жоғалтып қайтыс болды. Араға жарты жыл салып сот бұл оқиғаға нүкте қойды. Сот Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 104-ші бабы 1-ші бөлім бойынша Сергей Лосеняны кінәлі деп тапты. Айыпталушы 3 жыл ортақ режимдегі колонияда жазасын өтесін. Бұдан бөлек марқұмның туысқандарына моральдық өтемақы ретінде 3 миллион теңге төлеуі тиіс. Марқұмның баласы соттың бұл шешімімен келіспейді. Адамның өмірі бағасыз болып кеткен ғой. Жануар даже Айыртауский район жақта. Мысалы келтірсек, Айыртауский район жақта охотниктар елікке охотаға шығып 6 жылға сотталып атыр. Мен жерде адам өлтіріп, адамның жан алып 3 жылға сотталған деген мен білмеймін. Ал марқұмның жолдасы Ғалымжан Мұздақбаев әйелі Сергей Лосеняның емес учаскелік полицейдің қолынан қаза тапты деп есептейді. Лосеня енді менде жұмыс істеді, өзі пенсияға шығарған, мен өзіміздің шоферімде болды. Оны бәрі жақсы білем мен, олай ата алмайды. Ол ұйықтап жатты несінде. Атқан ол қабай. Участковый всегда охота істетіп жүрді ауылда. Оны ауылдың бәрі біледі бұл мұнда. Ал учаскелік полицей Қабай Әлтеевтің ісі бөлек қаралып жатыр. Тәртіп сақшысы қызмет барысында бейжайлық танытқаны үшін жауапқа тартылған. Бұл іс бойынша сот үкімі бірер күнде жарияланбақ. Абзал Құрманкин, Евгений Мутль, Астана Таймс, солтүстік Қазақстан облысы.